Армысыздар, бүгін Азаттық Лайф хабарында президент жолдауы халық үмітін ақтай ма деген тақырыппен әңгіме өткіземіз. Бүгін сағат 11-де Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан жаңа жаһандық нақты ахуалда өсім, реформалар, даму атты жолдауын жариялаған еді. Ол жолдауды үкімет мүшелері, парламент депутаттары, жалпы қоғам өкілдері барлығы түгел Астанада тыңдады және кеңінен қазір таратылып жатыр осы жолдау. Биылғы бұл жолдаудың ерекшелігі неде? Бұл жолдауда негізгі қандай бағыттарға мән беру керек? Жалпы бұл жолдау қазіргі экономикалық жағдай кезінде осы жолдау халықтың бір күткен үмітін ақтай алып отыр ма деген тақырыптармен әңгіме айту үшін бүгін біз студиямызға экономика ғылымдарының докторы, профессор Серікболсын Әбділдин мырзаны шақырып отырмыз. Серікболсын аға, қош келдіңіз. Жолдауды көрдіңіз ғой? Көрдім, тыңдадым. Енді бұл жолдаудың бұрынғы жолдаулардан айырмашылығы бар ма? Бәрі салыстырмалы ғой. Мынау елбасының шешендігі, алғырлығы, жұртқа жеткізетіндей сөз айту жағы, ол шеберлігі сол жыл сайын өсіп келе жатыр. Мазмұнына қарасақ, ол енді 25 жылдан бері қайталап келе жатқан мәселелер. Бұл 20-шы жолдау екен. Салыстырғанда қалай? Нұрсұлтан Назарбаев президент болғалы 25 жыл болды. Содан бері мінбеден сөйлеп келе жатқан сөздерінің бағыты, мазмұны бір қалыпта деуге болады. Өйткені бүгін тіпті тақырыбының өзінде реформа деп бастады. Ол реформаны айтқалығынша... Реформа өсім, даму деп аталады. Соны айтамын. Ол дамуды 90-шы жылдарда да айтқан. Қазір де соны қайталап сол тақырыпта айтып отыр. Оны енді сынауға да болмайды. Себебі өмір өзгереді ғой. Бірақ өмір өзгергенменен саясатты өзгертпесе болмайды ғой. Мынау саясаттың нағыз реформа жасайтын жолдарын мен бұл жолда көрмей отырмын. Онда Серікболсын аға, қазір сол жолдаудың басқа бөлігінде Нұрсұлтан Назарбаевтың айтқан бір сөзіне назар салып алайық. Бастама кіріспе сөзде айтқан сөз еді. Тұңғыш рет қазақстандықтардың орташа өмір ұзақтығы 72 жастан асты. Бұл деген ең негізгі жетістік деп санауға болады. 10 жылдың ішінде 64 жастан 72-ге дейін бүкіл халықтың орташа өмірін ұзарту ешбір елдерде кездескен емес шығар. Дәл осы мәселенің өзінде үлкен шикілік жатыр. Себебі Қазақстанның халқының орта жасы 1970 жылы 70 жасқа толған. 70-ші жылы? 70-ші жылы. Ал енді Назарбаев басқарып, өзіміз жеке мемлекет болғанда бұл көрсеткіш құлдырады. Содан барып 64 жасқа дейін қысқарды. Ол мына 90-шы жылдары. Оны жасаған кім? Оны жасаған өзіміз. Назарбаевтың басқаруымен. 25 жыл кезеңінде болған құбылыс па бұл сонда? Жоқ, мына 64 пенен 72-ні айтып отырмын. Иә, соны айттым. 64 жас деген ол біз мына егемен болғаннан кейінгі жылдары 94-ші жылдан бастап 2000-ші жылға дейінгі уақытта халықтың күйзелуіне байланысты болды. 64 жастан құлдырады. Иә, одан бұрын кеңес заманында 70-ші жылдың өзінде біздің тұрғындардың орта жасы 70-те болатын. Ал енді ғылыми дәлелденген, зерттелген. Жоқ, оны ғылыми дәлелдеудің қажеті жоқ, ол әлгі статистика деген кітап бар, соны ашып басаңыз болды. Ал енді өзіміз өз қолымызбен 64-ке дейін тұқыртып апарып, қазір 70-тен астық деген сөздің өзі тіпті айтуға ұят. Бірден екіден жалпы әлі статистикада 72 жас деген жоқ. 70 жастың ар жақ бер жағында әңгіме болып отыр. Сол себептен де ол бір мақтанатын, көктен түскен
bizim tabısımız emes. Bu yani bir hükümet jumusunun bir neticesi deyip körsetüge turmaydı deyip esepteysiz be? Turmaydı deyip men esepteytin sebebim ol menin korkundum emes. Ömürdün özünün korkundusu. Ömürdün özünün deleli. 64 jasını jasağan da osu hükümet. 64'ten azımız kötürülüp jatkan da osu hükümet. Bırak onu biz osunday tabısı deyip aytuğa mümkün emes. Себеби одан бурун кеңес заманында 70 жаста болатын биздин орто жасыбыз. Серпосун ага, онда биз накты-накты осы президент жолдоуундагы сөздөр боюнча сурак коюп отурсак, тагы да бир видеого кезек берсек деп эдим. Болду, я. Ол мына Казагро, Самурк-Казына жана Байтерек тууралуу айткан эди. Согон назар салбайк. Поручаю правительству разработать новую программу приватизации, включив в нее все организации, находящиеся в государственной собственности, в том числе входящие в Самурук-Казна, Байтерек и Казагро. И после приватизации все эти три управляющих холдинга должны быть преобразованы в компактные организации, которые будут делом заниматься. Если окажется, что дела у них нету, то надо их ликвидировать. Назарбаевтың айтуында, мына мемлекет үкіметтің қасынан құрылған алпауыт компаниялар, жаңа сол Самұрық-Қазына, Байтерек, жаңа Қазагро сияқты үлкен-үлкен алпауыт компаниялар. Осылардың жұмысын жетілдіру туралы айтып жатыр. Сіз бұған не айтар едіңіз? Бұлардың сонда яғни құрылуында қателік болды ма? Әлде қазіргі жұмысынан бір шикіліктер шығып жатыр ма? Dünya yüzündeki memleketlerin ekonomikası bir menşikpenen turmaydı. Bärinde aralas memlekettik menşik de var, koğamdık menşik de var, jeke menşik de var. Al mana şirek kasırdın içinde bizim respublikada osulardın salıstırıp salmağın jönde yelmağanımızın özü tipte karangılıkpen bir dey. Kazırgı alpavut мына өндүрүштөрдү курган да өзүбүз. Ону жасаган президенттин колу менен чыккан чечимдер. Ал энди азыр солар дурус жумуш иштемей отур деген сөз, ол дурус курулмат деген сөз. Кайтадан жекешелендирүү дегендин өзү, бул бурунгу жекешелендирүүнүн өзү дурус болмот деген сөз. Мына халыкка түшүнүктү, халыкка сиңимди болуу үчүн сол қателиктердин баарын басын ашып айтуу керек. Мына Самурукту жасаганда мен мактап осылай халыкка жарыялап жасап эдим, бирок муну кате болду деп. Сонда халык дос түшүнөт. Жалпы мына президенттин айтып отурган саясатынын өзүн карап отурсаңыз түшүнүү кыйын. Бир жеринде мемлекеттик жеке меншиктин аралас болуу керек дейт. Эки чипа деп баган өзү де күлүп отур. А экинчи жерде мына алпауыттардын мемлекеттин меншигин азайтуу керек дейт. Сонда кайсы дурус экенин ким талдап айта алат? Эгер өзү жасап отурган бийлик болмаса. Менин оюмча жалпы азыркы жасап отурган приватизациянын өзү ана 20 жарты ғасыр ширек ғасырдан бергі біздің экономикалық жүріс-тұрысымыздың қателігі деп есептеу керек. Ал әрине жұмыс істемейтіндерді оны жою керек, ол өз бетімен жойылу керек. Оған тіпті президенттің шешімінің керегі жоқ. Сонда ашық айтты жаңа жою керек деді. Иә, егер жұмыс істемесе. Иә, жұмыс істемесе өзінен өзі жойылады. Барлық дүние жүзінде сондай тәжірибе бар. Ал жұмыс істей ме істемей ме оның үстінде қарап отырған тағы билік бар ғой, олар не бітіріп отырасың күнге дейін. Енді бұл жерде тағы бір мәселе шығады. Жалпы осы алпауыт компанияларының жұмысының ертең дәл осылай жаңағы күмән туындауы, олардың жұмысының ары қарай жүру-жүрмеу мәселесіне бір сұрақтың пайда болуы, бұл түптің түбінде оларды құрылуға кеткен көптеген қаражат бар ғой, олардың сұрауы деген дүниелер болу керек пе? Қалай ойлайсыз?
Оған қаншама шығын кетті? Біздің мемлекеттегі ең олқылық мәселе сұрау жоқ. Жауапкершілік жоқ. Өкінішке орай, соның бәрінің өзі заңдастырылған. Кім ұрлап жатыр, кім дұрыс жұмыс істемей жатыр, барлығы баяғы кешірім жолында тұр. Ал бұл алпауыт өндірістердің жасап отырған кемшіліктерінің біреуі оларға өздерің қалай жүрсеңдер, солай жүріңдер деп билік берген. Олардың көпшілігі мына таныс тамыр, өзіне жақын анау бар, мынау бар, соларға нан тауып беруге жұмыс істеп отыр. Жүздеген адамдар жұмыс істейді ғой, қаншама. Оны өзі президент те қайта-қайта айтып жүреді. Ана жерде менеджер бар, мына жерде менеджер бар. Ештеме бітірмейді, ештеме білмейді. Бірақ нақты өнім өндірмейді деген. Мыңдаған қаржы соған шығып отыр деп. Ондай жасаған шеттің келген біреу емес қой. Ондай жасаған өзіміз. Үкімет нашар менеджер дегенді білдіре ме? Енді ғана мойындау ма бұл соны? Бұл нарықтық экономиканың әліппесі емес пе мысалы? Қасым. Жалпы үкіметте билікте отырған адамдар әлсіз, сауатсыз деуге болмайды. Олардың барлығы болмаса да көпшілігі миллиардер. Ал миллиардер болу деген ақмақ адамның қолына келмейді. Олардың өз деген, өз құлқыны дегендегі сауатшылығы, сауаттылығы соншалы, кәдімгідей түйенді түгіменен жұтып жатыр. Ал мемлекетке, халыққа деген олардың жасап отырғаны өзі алақанға салынып көрініп отыр. Көпшілік кедейлер оған риза емес. Соған бет бұру дегеннің өзі үлкен бір мәселе. Соны елбасы айтады, олардың мына байлардың да билікте отырған министрлердің де бір құлағынан кіреді, екінші құлағынан шығады. Оның себебі не? Жалпы алғанымызда біздің конституцияның өзінде жауапкершілік деген жоқ. Елбасының өзі де ештемеге жауап бермейді. Егер ол бір соғыс жағдайында басқа соғыс жатқан жаққа шығып кетпесе, басқа жауапкершілік жоқ. Ал енді о президенттің тағайындаған адамдарының бәрінде де жауапкершілік жоқ. Сол себептен де мынау қазіргі саясатты өзгертем, реформа жасайым деген адам болатын болса, ең бірінші сұраудан бастау керек. Сұраудан бастау керек. Онда жаңа кедейлер туралы айтып қалдыңыз, мына алпауыттар туралы айттық, алпауыт компаниялардың жаңа мәселесі жөнінде пікіріңізді білдік. Енді мынау президент мырза көрпеңе қарай көсілу туралы да айтты. Мына заманда енді бар мәселеде үнемдеу керек дегенге шақырды. Сол туралы видеоны көріп алайық. Жить по средствам. Повторяю, жить по средствам. Это наш проверенный принцип, правильная модель бюджетной политики, особенно в условиях влияния глобального кризиса. Человек приходит в магазин, смотрит на товары на витринах и щупает, и все время думает, сколько у него в кармане есть денег в кошельке. Так ведь? И не схватится за товары, за которые у него денег нету. Каждый человек. Но почему государство не так должно относиться? По средствам. По средствам. Жить надо. Назарбаевтың сөзін тыңдадыңыз. Жалпы осы үнемдеуге шақыру бұл ненің белгісі? Бұл нағыз кедейліктің белгісі. Үнемдеу деген байлардың ойына кіріп те шықпайды. Оларға баға қалай өзгеріп жатыр мәселе емес. Президент кедейлер туралы айтып отыр. Үнемдеу деген кедейдің жұмысы. Ал кедей дегеніміз оны ішкі мөлшеп біліп жатқан жоқ. Әйткенмен де 17 миллион халықтың 80%-нан артығы болмаса кем емес кедей, ақша есептейді, тиін есептейді. Бұл деген тағы да біздің өтірігімізді шығарады. Осы бір ай бұрын президентіміз біздің анау Біріккен Ұлттар Ұйымының үлкен мінбесінен
Biz Kazakistan осы жылдары 19 рет өстік. Экономик. О экономикамыз 19 есе өсті деді. А бүгін тиін сана деп отыр. Сонда қайсысы шындық мұның? Не, арасында бірнеше айда өткен. Е, айда айлап өткен жоқ. Ал 19 есе өскен мемлекеттің мындай кезде соқ болмаса да мындай қысқа мерзімге келген мына тоқырау дағдарысты алып шығуға шамасы бар. Сол себептен де президенттің айтып отырғаны өзің әлгі көрпеңмен көрпең қарап көсіл деген. Көсіл дегені оның барлығы ана бұрынғы айтып жүрген сөздерін өтірікке шығарады. Егер біз өндірісіміз жақсы болып, өзімізбен өзіміз қамтамасыз етіп отырсақ, мұндай жағдайға бұрынбас едік. Президент жаһандық дағдарыс деген сөздерді көп айтып жүр. Осы бұл жаһанды дағдарыс бар ма әлемде? Жалпы Қасым, мынау айтылған сөз деген және үлкен мінбеден елбасының билікте отырған адамның айтқан сөздері деген ол өткіріп шақтың жүзіндей. Олар дағдарыс десе, жұрт жалп етіп дағдарыс болып өтір екен дейді. Ал шындыққа жүгінетін болсақ, дүниежүзілік дағдарыс жоқ. Дүниежүзінде мына қаржылық дағдарыс бар. Ана елбасы бүгін бір көрсеткіштерді айтты. Мына дүниежүзінде өнім 5%-ға су керек еді, ол 3% болайын деп отыр деп. Онысы рас, 3% болатын себебі ол алпауыт елдердің мұнайға байланысты экономикасы. Ал мұнай өндірмейтін мемлекеттер үшін мұнайдың арзандағаны қайта тиімді. Ал ол мұнай өндірмейтін мемлекеттер деген дүниежүзіндегі мемлекеттердің басымы? Басым көпшілігі. Сол себептен де әлгі мұнайдың бағасына байланысты экономикасы әлсіреп отырғанды бәрін дүниежүзілік дағдарыс деп айтудың өзі сауатсыздық. Халқымыз біздің сауатты түрде түсіну керек болатын болса, мынау қаржы дағдарысын шешіп айту керек. Осындай қаржыдан біздің қиыншылығымыз бар. Оның себебі мұнайдан көп ақша алсақ ол болмады. Бірақ соны жабатындай біздің ішкі өндірісіміз жоқ. Мына Қытайдың өзінде де әлгі азымыз шабандау деген болып жүр ғой өсімінде. Олардың бірақ өзінің ішкі нарығын өзі жауып отыр. Оларда сондықтан дүниежүзіндегі дағдарыс жоқ. Қаржы туралы айтты. Басқа жағдайлардың барлығы мына мемлекеттердің, әсіресе мына Қазақстанның өзінің жұмысына байланысты. Егер біз мұнайдың ақшасын алып отырған жылдары, оны апарып банкке тығып қойғанша, өзіміздің мына ішкі нарыққа керек өндірісті көтеретін болсақ, мұртымызды балта кеспейтін еді. Ал мына қаржыға байланысты, валютаға байланысты пікірлерін не айтар едіңіз? Ол кісі тек қана теңгеге сеніңдер, теңгемен депозит жинаңдар, теңгенің ғана болашағы бар дегенге шақырды. Ол жөнінде көп айтуға болады. Сіздің уақытыңызда жоғарын тыңдайды. Жалпы мәселе теңгеге сенуде емес, мәселе президентке сенуде. Президент сайлаудың алдында, өз сайланардың алдында. Ой, қорықпаңдар, саспаңдар, бәрі дұрыс болады. Біздің теңгеге ешқандай зиян болмайды деп мәлімдеген. Ол сайланып алғаннан кейін, екі айдан кейін банктің төрағасының өзі мен білмеймін мынау қалай девальвация болып кеткен екен деп шыға келді. Онан кейін құлдырау өзінен өзі белгілі. Мына жалпы мына биліктің экономиканы басқару, қаржыны басқару жүйесін сіз екі көрсеткішпен бағалауыңыз керек. Біз өзіміздің ұлттық теңгені айналымға
kırgızgen vaqtta ol 4 tenge 75 tiyin bolat. Ya dolların bağası. Qazır anday. Sol sebepten ol aytuğa aytuu jurttun bäri şeber bolup ketti. Söz menen soğa beret. Aspenin jasalıp oturgan şeşilip oturgan mesele jok. Sebebi munaydın katnasınsız eger biz ichki önümdü эсептейтин болсок, ол 93 жылдын деңгээине жеткен жоғалды. Әлі 12-13%-дай кем өндір біздің экономикамыз. Президент үнемдеумен қатар ысырапшылдық туралы да айтты. Жаңа елдегі кейбір азаматтар өздері сол қымбат-қымбат үй саласындар, пәленбай этаж қып, қымбат көлік мінесіндер, қымбат киім киесіндер деп осындай бір ренжіп осындай сөздер айтты. Жалпы осы ысырапшылдық деген өзі қайдан басталды? Және осы ысырапшылдық туралы жолдауда айтылған сөз сіздің көңіліңізге қалай қонады? Ысырапшылдық деген кедейлерде жоқ. Ысырапшылдықты жасап отырған биліктегі адамдар. Бұл сөз кімге арналды өз негізінен? Соны мен талдап айтайын деп отырмын. Ысырапшылдық жасап отырған президенттің маңайынан басталады. Президенттің өзі бастап жылына қанша той жасайды. Ананы шақырады, мынаны шақырады, ана апарады, мында апарады, анда жүреді, мында жүреді. Ол қайдан шыққан қаржы? Ол салық төлеушілердің қалтасынан шыққан қаржы. Сырапшылық деген үй салып жатқан кім ол? Олар министрлер, әкімдер. Арасында енді әлгі бизнесмендер де бар болар. Сондықтан да ысырапшылыққа жол бергеннің өзі өкінішке орай сол үлкен кісінің маңайынан басталып отыр. Егер тыйым салайын десе, оларға мына жай ғана экраннан айтып емес, кәдімгідей заңды қолданып тұрып тыйым салу керек. Сен мына дүниежүзілік жиналыстарды шақырмайсың, анда мында шашып той жасамайсың деп. Барлықтың, яғни өзінен бастау керек. Әрине, әрине. Мен Нұрсұлтан әбішін жақсы білем. Ол кісі әрине жыл өткен сайын көп өзгерді. Өкінішке орай осы мына ысырапшылық жағынан ол кісінің жақсы жақ өзгергенін мен көрмей тұрмын. Серікболсын аға, онда біздің Астанадағы тілшілеріміз осы жолдаудан кейін үкімет мүшелерінің және кейбір депутаттардың пікірлерін білген еді жолдауға байланысты. Сол азаматтардың да пікірлеріне назар салып алсақ. Біріншіден осы биылғы елбасымыздың жолдауы ерекше, өйткені ол ерекше кезеңде бізге берілген. Қазір қарасаңыз әлемдегі экономикалық өсу қазір төмендеп жатыр. Үлкен мемлекеттер келісім таппай жатыр. Сондықтан осы қиыншылықтарға қарамастан елбасымыз жаңа ұсыныстарды, жаңа бағдарламаларды бізге әзірлеп беріп жатыр. Ол нұрлы жол бағдарламасы, жүз нақты қадам бағдарламасы, индустриалдық, инновациялық даму бағдарламасы алға басады. Бірақ сол оларды жүзеге асыру үшін бізге білікті мамандар керек, білікті жастар керек. Сол үшін осы бізге берілген тапсырма бірінші техникалық маман барлық жастарға берілетін болады. Жоғары оқу орындарға түспеген жастар ол колледждерге барып, сол колледждерде біз мемлекеттің тапсырысы бойынша барлық қазақстандық жастарға сол бірінші техникалық мамандықты беретін боламыз. Жыл сайын бізде осындай 30 мыңдай жас түлектер бар. Олар жоғары оқу орындарға түсе алмай, колледждерге бара алмайды. Өйткені олардың мүмкіншілігі болған жоқ. Бірақ келесі жылдан бастап біз мемлекет тапсырысты үлкейтіп, сол балаларды колледжде оқу үшін сондай мүмкіншілікті беретін боламыз. Енді мен кәсіпкерлер шетелде тықты деп ойлай алмаймын. Өйткені кәсіпкердің бәрі кәсіпкер болғандықтан ол жасыратын шешесі жоқ. Ақшаны осы жаққа. Ол кісі меніңше кеңірек айтты. Енді алғашқы кезде бірінші мына капиталдың жиналуы ол әр уақытта жаңа мемлекет болғандықтан оның әртүрлі жолдар болады.
Оны түсінеміз. Бірақ соңғыдан 25 жыл уже аяққа тұрдық. Осыған нүктені қою керек деген мәселені айтты. Ол тек қана кәсіпкерлеріміз барлығына айтты. А кәсіпкерлерге негізгі айтқаны тапқан қаражатын елдің болашағына, мемлекеттің болашағына, елімізге осы жаңа жекешелендіріп атқан мекемені алып осында салып, соның пайдасын өзің де көр, халқыңа да көрсет деген меніңше жақсы әңгіме болды. Қазір осының бәрін түсіндіріп жұмысқа кірісу керек. Безусловно, я очень рад, что сегодня прозвучало в выступлении, в послании президента несколько для меня очень знаковых вещей. Первое – это то, что у Нацбанка значит, отбирают сейчас, ну скажем так, передают функцию управления ЕМПФ, поскольку мы видели, как Нацбанк распоряжался накоплениями наших будущих пенсионеров, когда просто раздали банкам, которые значит, по своему усмотрению их использовали. Мы считаем, что мы, кстати, с вами за депутатский запрос предлагали установить управление ЕМПФ по принципам управления национальным фондом, о чем сегодня сказал глава государства. Я этому очень рад. Серп Осынаға, бізге жаңағы пікір білдірген астаналық шенеуніктер, біреу білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов болды біріншісі, екіншісі кәсіпкерлер палатасының басшысы Абылай Мырзахметов болды, үшіншісі парламент депутаты Ақ жол партиясының төрағасы Азат Перуашев болды. Көрермендеріміз үшін түсінікті болсын деп жатқаным. Егер сұрақтарыңыз болса, Серпосын ағаға жолдай беріңіздер. Сұрақтар көп болып жатыр. Енді осы үш азаматтың айтқандарынан бір-бір мәселеге қысқаша пікіріңізді білсем. Бірінші жаңағы Аслан Сәрінжіпов айтқан және президент өз жолдауында мәлімдеген тегін кәсіптік білім беру мәселесін айтты. Ол және бір қызу қолдау тауып жатқандай болды. Сізге осы мәселе қалай көрінеді? Тегін кәсіптік білім беру деген бұл енді меніңше бір дұрыс бағыт сияқты. Қалай ойлайсыз? Дұрысы дұрыс, бірақ бұл жаңалық емес. Кеше ғана кеңес заманында сонда жүйе бар болады. Кеңес заманында барлық білім тегін болды ғой. Ол да бар. Ал мына оқу министрлігінің айтып тұрғаны, әрине, үшеуінің де айтып тұрғаны. Әрине, президенттің сөзі дұрыс болмады деп айта алмайды олар. Мен де дұрыс болмады деп айтып отырғаным жоқ. Менің айтып отырғаным сын емес. Менің айтып отырғаным жалпы осындай елге жолдаманың өзінде әділетті жасау керек деп отырмын. Сәрінжіп айтып тұрған жаңа 30 мың баланың білім алуы, жаңа кәсіптік білім алуы деген. Әділеттілік жағына келетін болсақ, осының бәрін сақтауға болатын еді. Осы білім жүйесін өзі кеңес уақытында Қазақстандағы білім жүйесі жақсы қалыптасқан еді. Оны сақтамаған тағы да осы билік. Ол бірден. Екіншіден жалпы кадр дайындау үшін алдымен оны оқытатын адам дайындау керек. Мына қиын қыстау жылдарында кеңес заманында Сталин мына профессорлардың айлығын кеңес үкіметіндегі министрлердің алып жүрген айлығына теңестірген. Ол 50 есеге бірақ көтеретін кез сол кезде ғой. Иә, ол 90-шы жылға дейін, мына 91-ші жылға дейін кеңес үкіметі құлдырағанға дейін солай болды. Иә. Ал енді қазір профессорлардың еңбекақысы министрлердің айдаушыларының еңбекақысынан қысқа. Көрінгіздірушілерден. Иә. Ал енді сондай жағдай менен оқытушылар қалай мысалы барлық жігерін білімін халыққа балаларға беріледі. Оның күн көру жағы басым болады да сол себептен де біздің оқу тұрып отырған оқу ортасының өзінің сапасы ең төменгі сапалар деп есептеймін. Онда Серпосын аға тағы да бір рет Нұрсұлтан Назарбаевтың пікіріне назар салып алсақ, ол кісі тағы да осы мына әлеуметтік сала жағындағы бюджеттік мекеме қызметкерлерінің жалақысын көтеру туралы айтқан еді. Что с 1 января 2016 года будет повышенная зарплата работникам здравоохранения в среднем на 28%, образование на 29%, социальной защиты на 40%. При этом целесообразно применить дифференцированный подход к различным категориям бюджетников. В будущем году
будет обеспечено 25% повышение размеров социальных пособий по инвалидности, утере кормильца, а также стипендий. С 1 января 2016 года мы индексируем солидарную пенсию с опережением уровня инфляции на 2%.